Ұлыбританияның Тедбури қаласында бір қап жүнді арқалап жүгіруден әлем чемпионаты өтті. Қызықты жарыс биыл 43 рет ұйымдастырылған. Оған 30 ер азамат қатысты. Қаптағы жүннің салмағы 30 келі. Жергілікті тұрғындар сайыстың тарихы орта ғасырдан басталады дейді. Ол кездері Тедбури жүннің ірі сауда орталығы болған деседі. Ел аузындағы аңыз бойынша екі жігіт қыздардың көзіне түсу үшін қап арқалап жүгірген екен. Шыдамдылықты сынайтын шарадан қыз келіншектер де тыс қалған жоқ. Олардың көтерген қабы жеңілдеу, 12 келіге толмайды. Биылғы әлемдік доданы қатарынан 9-ші рет Нейтан Баракла жеңіп алған. Ол 225 метрлік межеге 50.63 секундта жетті. Көзім бұлдырап кетті. Қапты өңгеріп алып, мәреге жетуге барымды салдым. Жолда құлап қалмасам жарат деп ойладым.